Ел жаңалықтарына оралсам, ақпан айында Қазақстан қор биржасындағы сатылған жалпы валюта мөлшері 797 миллиард 800 миллион теңгені құрады. Бұл туралы биржа вице-президенті Андрей Цалюк мәлімдеді. Қаңтар айымен салыстырмалы түрде бұл 11,9%-ға немесе 107 миллиард 400 миллионға аз. Доллар бойынша барлығы 5937 келісім болған. Айдың басында Америка валютасының бір данасы 375 теңгеге саудаланса. Ақпан айының соңында ол 381 теңге 19 тиынға теңесті. Ал айдың басында 5 теңге 69 тиынға саудаланған рубль арада бір ай өтіп 6 теңгеге бірақ жетті. Евро 406-417 теңге аралығында саудаға шығарылған, акция нарығындағы сауда саттық айтарлықтай төмендеп кетті дейді Қазақстан қор биржасының басшылығы. То есть, когда мы видим... Ақпан айындағы көрсеткіштер қаңтарға қарағанда төмен. Нақтырақ айтатын болсақ, бұл сегменттегі сауда-саттық 80%-ға төмендеп, 3,5 миллиард теңгеге дейін түсіп кетті. Касси индексі 3,3%-ға дейін кеміп, 2222,59 пункт кетенесті. Жалпы сауда-саттық 10 миллиард 252 миллион теңгені құрады.